Қазақстандықтарға ақша керек емес пе деген ой келді. Себебі отандастарымыз өзіне тиесілі қаражатты алуға асығар емес. Банктерде депозиті барларға 10% өтемақы қарастырылған. Яғни жинаған ақшаңызға соның 10% қосылады. Алайда жерлестеріміз өтініш беруде тым сылбыр. Ал банк өкілдері ертең үлгермей қаласыздар деп шырпыр. О заманда бұл заман банктің де жайдан жай ақша беретін күні бар екен ау. 5 миллионға жуық қазақстандық банкке жинаған қаражатына 10%-дық өтемақы алуға асығар емес. Мұнда мәліметті депозиттерге кепілдік беру қоры келтіріп отыр. Подача заявок. Өтемақы алу үшін өтінішті қабылдау 1 қаңтарға дейін деп бекітілген. Салымшыларда әлі 1 айдан астам уақыт бар. Бірақ ұзын сонар кезек болмау үшін тездетіп өтініш бергендер дұрыс. Сонымен қатар әлеуметтік желіде 1 апта ғана уақыт қалды деген фейк ақпарат тарауда. Оған сенбеңіздер. Түсіндіре кетсек, сізге банкке барудың қажеті жоқ. Өтемақыны алу үшін қаржы ұйымының мобильдік қосымшасын қолдансаңыз да жеткілікті. На компенсацию претендует. Жалпы компенсацияға 5 миллион қазақстандық үмітті. Шотында 20 миллион теңгеге дейін қаржысы барлар өтініш бере алады. Тіпті 500 теңгеңіз болса да сіз өтемақы алуға құқылысыз. Айта кетсек, қаражат 2023 жылдың 23 ақпанынан бастап аударылады. Жауапты органның мәліметінше, есеп-қисапқа әрі кетсе 10 күн қажет. Гүлназия Жалғасқызы, Еуразия 1 арнасы.